Осы жерде тұрамын, осы Ильинкада. Ой, уже біраз болды, 10 жылдан асты. Сол жақсы болды, садиктің қасында. Күнде барамыз садикке. Көрдік, мектеп салынып жатыр, қуанып кеттік. Сол осы баламызды осы жерге, басқа балаларым басқа мектепке барады, енді осы жерге ауыстырамыз, ала жазса. Жақын жерге, өздері жаяу барып келетін болады. Оған біз қуаныштымыз. Келесі жылы бітеді деп отыр, декабрь айында. Енді жақсы мектеп, балаларымыз, немеремізге жақсы білім берсе деген ойдамыз. Болашақтың балалар енді немереміз ойлаймыз ғой, сол жақсы оқысын, жақсы тұрсын деген сияқты ғой. Қуанып жатырмыз. Балалар да анау прям не, школа уже вообще тығыз не ғой, балалар вообще невозможно, даже вот мероприятие бәрін өткізеді ғой, масқара, балалар көп. Мына салып жатқанына қуанып жатырмыз. Не, тағы немерелеріміз бар, міне, нетке как раз өскенше садик, Осы не, мектепке барады. Мектепке барады.